Кезекті локдаун енгізілеме? Бұл сұраққа бүгін президенттің өзі жауап береді. Сағат 15:00-де мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қатысуымен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының 7-ші съезі өтеді. Оған президенттен бөлек Асқар Мамин, Тимур Құлыбаев, Абылай Мырзахметов, кәсіпкерлер құқығын қорғау жөніндегі аймақтық кеңес мүшелері, салалық қауымдастықтар және кәсіпкерлер қатысады. Күн тәртібінде коронавирустың кесірінен туындаған бизнестің проблемалары және кезекті локдаунның алдын алу үшін қабылданатын шаралар талқыланады. Съез алғаш рет онлайн режимде өтеді. Карантин талаптарын сақтамай, санитарлық нормаларды бұзды деп айыпталған кәсіпкерлер қамауға да алынып жатыр. Оны өздеріңіз білесіздер. Мысалы, Петропавлда бизнесмен клиенттерін маскасыз кіргізгені үшін 5 тәулікке жабылған. Ал Саранда кіреберіске қауіпсіздік төсеніші болмағандықтан кәсіпкер бір күнге қамалды. Мұндай мысалдар жетерлік. Осындай келеңсіздіктерден соң Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мемлекеттік органдарға қатаң жаза қолданбауды сұрап үндеу жасады. Нәтижесінде жоғары сот қолдап үкіметке өз ұсынысын жеткізді. Оның қорытындысы қандай болары әзірге білмейміз. Бір білетініміз, үкімет қазір локдаун енгізбеудің барлық әрекетін жасап жатыр. Бірақ ол биліктегілерге ғана байланысты емес. Бізбен сізге тікелей қатысы бар. Сақтық шараларын сақтамай вирус жұқтырғандар саны күрт артса, локдауннан қашып құтыла алмасымыз анық. Бұл жағдайға кәсіпкерлер дайын ба? Сұрақтың жауабын Skype арқылы байланысқа шыққан белгілі кәсіпкер, экономист Қайрат Құдайбергеннен білеміз. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Пандемия енді бәрімізге ауыр соққы жасағаны белгілі ғой. Әсіресе кәсіпкерлікке өз зардабын тигізбе қоймады. Өз басыңыз енді қандай сабақ алдыңыз? Кәсібіңізді жаңа бағытқа бұра алдыңыз ба? Әрине, көптеген енді кәсіпкерлер қазір өзінің кәсібін қарастырып, басқа бір жолды табу үшін енді іске қосылып жатыр. Менің ойымша, бұл локдаун өте жақсы көрсетті, қандай кәсіпкерлер қалай жұмыс істеп жатқанын. Себебі әрине, бұндай жағдайда кәсіпкерлердің барлықтары енді өздерінің компанияларын өзгертіп, ішкі реструктуризациясын жасап жатыр. Себебі онсыз кәсіпкерлердің бәрі банкротқа ұшырауы әбден мүмкін. Өз басыңыз нақты бір қиындықтарға тап болдыңыз ба? Әрине, біздің енді құрылыс саласында болған соң көптеген локдауннан зардап шектік. Адамдарда жұмысқа шыға алмай, одан басқа өзіміздің енді басқа елдерден әкелген тауарларымыз болған, оларды да кіргізе алмадық. Басқа елден біздің специалистарымыз бар да, архитекторлар, олар да келе алмады. Сол себептен өте қатты зардап шектік. Және де енді адамдарға түсінушілікпен қараған соң біздің өзіміздің жұмыскерлерге өз фондымыздан ақшаны төлеп отырдық. Жұмысқа шықпаса да, себебі адамдарды ұстап, бір жағынан, екінші жағынан адамдарға көмек беру өзіміздің борышымыз деп санадық. Әрине, бұл енді өте жақсы қолдау деп білем, себебі қазіргі кезде көптеген адамдар жұмыссыз қалып жатқаны белгілі. Оның үстіне кәсіпкерліктен кеткен адамдарды қайтарып алу қиын екені де сөзсіз. Өте қиын. Атамекен кәсіпкерлер палатасының бүгінгі съезінде көптеген мәселелер қаралатыны белгілі. Бизнес иелері кезекті локдаун енгізбеуді де сұрауы мүмкін. Жақында Ресей президенті Владимир Путин Мәскеуде келесі қатаң локдаун болмайтынын айтты. Әрине, енді бизнес үшін бұл жағымды жаңалық. Бізде қандай сценарий болуы мүмкін? Қалай ойлайсыз? Екінші локдаун жарияланса, кәсіпкерлер оған дайын ба? Енді әрине, екінші локдаун кәсіпкерлерге қатты тиюі сөзсіз. Қазірдің өзінде жабылған кәсіпкерлердің саны 20-30%-ға жетіп жатыр. Ал екінші локдауннан кейін бұл саны 2 есе көбейді деп ойлаймын. Бұл әбден мүмкін, себебі қазіргі аналитиктердің беріп жатқан мәліметтер бойынша 162 мың адам жұмыссыз қалу қатері болып жатыр. Бұны ондай болжам бар, бірақ та менің ойымша бұл сан 200 мың адамға дейін жетуі әбден мүмкін. Себебі қазіргі таңдағы кәсіпкерлердің жағдайы мәз емес. Енді Қайрат мырза, бизнесмендердің шығынға ұшырап жатқаны белгілі.
Оған тағы бір фактор әсер етіп жатыр. Ол санитарлық нормаларды сақтамау кезінде айыппұл салынып, қамауға алынып жатқан бизнесмендер де бар. Сондай-ақ келісім міндеттемелерді орындамауы салдарынан келісім шарттарды бұзу фактілері де жиіледі. Сотқа жетіп жатқандары да көп. Бұл жағдайды шешу үшін енді Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мемлекеттік органдарға жоғары сотқа ұсыныс жасады. Өз кезегінде жоғары сотта қолдау білдіріп, үкіметке өз ұсынысын жеткізді. Сіз осындай қиындыққа тап болдыңыз ба? Келісім шарт бұзу мысалы, немесе карантин талаптарын сақтамау бойынша айыппұл арқалау деген жағдайлар болды ма сізде? Енді біздің компаниямыздың жұмысы өте түсінікті болған соң, бұл жерде жоқ десе, шықпаңдар десе жұмыста біз шықпаймыз. Бірақ та карантиннің салдарынан зардап шеккен бір жайттар болды да, мысалы, көптеген компаниялар өзінің алынған обязательство дейміз ғой, иә, оны істей алмады, себебі көптеген нәрселерді шет елден әкелген соң контракт бойынша өзінің алған обязательстволарын істей алмады да, бізге де оның зардабы өте қатты шегіп отырмыз, оның зардабын. Бірақ та барлық енді осындай форс-мажордың болғанына біз түсініп отырмыз. Бір жағдан бас болып, бір жеңнен қол болып, бір өзіміздің қазақ елімізді қолдамасақ қалай болады деген сияқты түсінікпен келіп, бір келесі сұраққа отырдық. Бірақ та нақты карантинді бұзған ондайларды енді біздің компаниямыз істемедік. Біз себебі бұл құрылыс саласы болған соң бұл жерде бәрі өте түсінікті. Қайрат мырза, енді көпшілік білет, өзіңізде осы коронавируспен ауырдыңыз, қиын жағдайды басыңыздан өткердіңіз. Кезекті рет сол қиын сәттерді басыңыздан өткізбес үшін алдын алу бір шараларын жүргізіп жатырсыз ба? Әрине, ең бастысы бұл маскалық режимді сақтау. Барлық адамдарды осы маска режимін сақтауға шақырам. Көптеген адамдардың жиылған жерлерінде бармауды сұраймын. Және де ең бастысы иммунитетті көтеру керек, дұрыс витаминдерді ішу керек, спортпен шұғылдану керек, және де өз-өзіңізге қарай жүруіңіз керек. Менің ойымша қазір болып жатқан жайттарда көріп отырмыз ғой, көптеген подпольный ресторандар жұмыс істеп жатыр, тойлар істеліп жатыр, ночной клубтарда, түнгі клубтарда қазір істеп жатыр. Көптеген организациялар бар, ана ивент организациялар жабық ивенттер істеп жатыр да, бір коттедждерді алады да, сол коттедждердің ішінде кәдімгідей вечеринкалар істейді. Оның бәрін біз тоқтату керекпіз. Оған және біздің үкіметіміз өзінің атсалысу керек, және бізге нақты результаттар керек. Қазір нәтижеге келмесек, қайттан өзіңіз көріп отырсыз, өткен бір күннің ішінде ковидпен ауырған адамдардың саны күрт өсіп кетті. 268 адам қазір ауырып жатыр. Сол себептен осындай жайттарды болдырмау үшін әрине бізге қатаң заңды қатаң сақтау керек. Және де көптеген адамдарды, мысалы, қылмыстық болсында нәтижеге, қылмыстық жауапкершілікке тарту керек, иә. Сол себептен бұның бәрін істеу үшін әрине әкімшіліктерде, біздің үкіметтерде, құқылық енді сақтайтын органдарда осыған қосылу керек. Бірақ та ең бастысы адамдардың сана сезімі өзгеру керек. Иә, әрине бұл жерде енді локдаунның енгізілетін енгізілбейтіні екінші рет. Ол мына халықпен, ең басы халыққа байланысты, қаншалықты сақтық шараларын сақтаса, соншалықты бізде карантин екінші рет енгізілбеуі мүмкін. Ал егер науқастар саны артатын болса, мысалы өзге елдердегідей, онда локдаун енгізуге мәжбүр болатынымызда түсінікті. Мысалы Франция мен Германия кезекті рет екінші рет локдаун жариялап үлгерді. Мысалы Францияда осы айдың 30-нан басталып, 90-ға дейін жалғасады. Демек, осы аралықта кәсіпорындар тағы да жұмысын тоқтатады деген сөз. Бұл уақытта бір қатар елдер өз кәсіпкерлеріне, бизнес иелеріне септесіп жатыр. Мысалы, Лондонда чектің 50% үкімет өтейді екен. Ол жерде енді белгілі талаптары бар. Немістерде, мысалы, кәсіпкерлерге көмек көрсетіп жатыр. Меркель, мысалы, неміс экономикасы екінші рет локдаунға шыдамайды дегенді де айтты. Соған қарамастан карантин режимін қатаңдатып жатыр. Сіздің ойыңызша, біздің мына Қазақстанда кәсіпкерлерге жасалып жатқан жеңілдіктер жеткілікті ме? Мысалы, салықтық жеңілдіктер болды.
Менің ойымша, әрине, үкімет тарапынан істеп отқан көмек ол өте жақсы. Бірақ та жеткілікті ма, мен айта алмаймын. Себебі ең басты шағын және шағын бизнес пен орта бизнеске көмектесу шаралары менің ойымша көбірек болу керек. Себебі оларға өте қиын қазір. Өте қиын. Әсіресе осы ресторанный бизнес дейміз, кино байланысты, театрларға байланысты бизнестер, ивент бизнестердің бәрі қазір өте қатты зардап шегіп жатыр. Және оларға бір ақшалай, қаржылай көмек беру керек деп ойлаймын. Себебі енді басқа елдерге қарасақ, әрине көптеген президенттерді көмектесіп жатыр. Бірақ та түсіну керек, біздің экономикамыз қазір өте қиын жағдайда. Сол себепте барлық адамдарға көмектесу мүмкіншілігі жоқ шығар деп ойлаймын. Себебі ВВП-ні қарасақ, қазір біздің инфляцияның деңгейі 8-10%-ке дейін жетіп жатыр. Ол өте қиын жағдай. Сол себептен әрине экономикалық және қаржы деңгейіне қарап адамдарға көмек және ең бастысы сол біздің шағын және орта бизнеске көмек беру бұл қазіргі таңдағы ең үлкен бір жағдай деп ойлаймын. Енді бүгін Нұрсұлтанда мемлекет басшысының қатысуымен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының 7-ші съезі өтеді. Оған тағы да айта кетейін, президенттен бөлек Асқар Мамин, Тимур Құлыбаев, Абылай Мырзахметов, кәсіпкерлер құқығын қорғау жөніндегі аймақтық кеңес мүшелері, салалық қауымдастықтар және кәсіпкерлер қатысады. Ол жерде де көптеген мәселелер көтерілетіні анық және дәл сол жерде кезекті локдаун енгізілетін, енгізілмейтіні белгілі болады. Сондықтан Атамекен бизнес арнасын көріп, осы жауапқа бірінші болып жауап алыңыздар дегім келеді. Қайрат Мырза, кәсібіңіз өрге баса берсін, ең бастысы ауырмаңыз, денсаулығыңыз мықты болсын. Сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Рахмет, еліміз аман болсын. Құрметті көрермендер, техникалық ақаулықтарға байланысты сіздермен қоштасуға тура келіп тұр. Атамекен бизнес арнасы эфирдегі жұмысын жалғастырады, сондықтан біздің арнамен бірге болыңыздар.